Керісінше волейболшы қыздарымыз қуантты. Петропавлда өткен волейболдан ұлттық лига шеберлерінің 4-ші кіші турында қыздарымыз қарсыластарының бәрін жеңді. Қызылжарда Павлодардың Ертіс Қазхром қыздар командасы А тобында өнер көрсетіп, 3 ойында да жеңіске жетті. Павлодарлық қыздар алдымен осы топтағы аутсайдер саналатын Қарағанды клубымен ойнады. Алғашқы екі партияда аса қиналмай 25-15 және 25-19 есебімен жеңіске жеткен Ертіс Қазхром үшінші партияда біраз тер төкті. Әйтсе де 26-24 есебімен жеңіске жетті. Екінші қарсылас қызылжарлық қуанышпен ойын тіптен тартысты болды. Өйткені бұл ойынның нәтижесі плей-оффқа жол ашты. Екі партияда 25-19 және 25-21 есебімен жеңіске жеткен павлодарлық қыздар үшінші таймда жергілікті волейболшыларға жол беріп қойды. Есеп 25-22. Дәл осындай есеппен 4-ші партияда Ертіс Қазхром басым болып жеңіске жетті. Ертіс қыздары 3-ші ойынды 8-ші наурыз күні өткізіп, Астана командасын 3 партияда да тізе бүктіріп, өздеріне өздері сыйлық жасады. Турнир кесесінде көш басында 68 ұпаймен Талдықорғанның 7-суы келеді. Алтай 4 ұпайға аз. Ал 3-ші орынды Ертіс Қазхромда 50 ұпайы бар. 4-ші үлкен тур ойындары 24 мен 28-ші наурыз аралығында Петропавлда өтеді. Зұлқар Найырмұратұлы, Мұрат Әбілмәжит, Ертіс ақпарат.